Сәлеметсіздер ме, құрметті дәрігер жолдастар. Бүгін бұйырса біз 5 курстардың гос экзаменде келген ситуациялық есепті талқылайтын боламыз, және де 5 курстардың гос экзамені туралы бір-екі қысқаша ақпарат беріп өтетін боламын. Сіздермен дәрігер Данияр Асқарұлы. Енді көп студенттер госқа қалай дайындаламын деген секілді нәрсемен басы қатып жүрген шығар, өйткені июнь айында басталады гос экзамен, демек 3 ай уақыт қалды. 3 ай уақыт қалған кезде көп студенттердің қателігі ол до конца тақап жүреді. 1 ай қалғанша, 2 ай қалғанша тақап жүреді да, и ол кезде дайындалып үлгермейді. Себебі жаттайтын тесттер 3000-нан аса тест бар. Және де дайындалу керек, қаншама ситуациялық есептер бар, талдау керек, қаншама нәрсені қайталау керек. Себебі гос экзамен 5 курстағы ол бүкіл 5 жыл бойы оққан ақпаратыңнан сен сынақ тапсырасың деген сөз. Оған какой-то 1 айда 2 айда дайындалып үлгеру өте қиын. Сол себептен де, құрметті дәрігер жолдастар, ол қателікті сіздер қайталамаңыздар, ертерек дайындалып бастаңыздар. Көбісі қалай дайындаламын деп жүре береді. Сол сұрақпен жүре береді да, просто алып дайындалып бастап кету керек қой. Хотя осылай менің шығарған разборларымды көріп, менің берген тапсырмаларымды орындап деген секілді сондай нәрселермен хотя бы бастау керек та. Жалпы негізі мемлекеттік емтихандардың кезеңдері ол сіздерде 3 кезеңнен тұрады. Бұны сіздер білетін шығарсыздар, бірақ қысқаша айтып өтейін. Бірінші тестілеу кезеңі, екінші медициналық симуляция кезеңі болады, және үшінші диплом алу кезеңі. Жаңа ақпаратты естіп жатқан шығарсыздар, осы жылы 7 курстардың гос экзаменінің форматы өзгеріп кетті. Ал не үшін 5 курстардың форматы өзгермей қалды, немесе өзгереді ме? Жоқ, 5 курстардың гос форматы өзгермейді. Не себепті? Ол алдағы уақытта өзгеруі мүмкін бе? Жоқ, негізінен өзгермейді. Жалпы осылай қалады, университеттер өздері шешпейінше. Себебі 5 курстағы гос экзаменді әр университет өздері өткізеді, және сұрақтарын да өздері құрастырады. Ал 7 курстағы гос экзаменді ол жалпы ұлттық тестілеу орталығы дайындайды сұрақты. Түсінікті? Сол себептен де сіздердің форматтарыңыздың өзгермей қалғандығы сол себептен. Бірақ биыл сәл қиындау болуы мүмкін. Себебі биыл осы денсаулық сақтау саласына жұмыс жасайтын, немесе сол жақта оқып жатқан студенттердің, медиктердің біліктілігін арттыру жылы деп жарияланды. Сол себептен де бұл арттыру жылында сәл медиктерге көп нагрузка түсейін деп тұр. Сол себепті гос экзаменінде сұрақтары сәл қиындау болуы мүмкін осы жылы. Бірінші тестілеу кезеңінде матрица бойынша болады. Матрица бойынша 12 пәннен 100 сұрақ келеді. Матрица деген мынау. Мысалы үшін, мынау осыдан 2 жыл бұрынғы Асфендияровтың матрицасы. Яғни тестте осылай келген. Мысалы үшін қараңыз, акушерстводан жалпы базаға 330 сұрақ салынғанда, оның 14-і бір студентке келеді деген сөз. Жалпы осылай 12-11 пәннен тапсырады. Екінші, медициналық симуляция кезеңі. Жалпы бүкіл университеттерде негізінен 6 осы станция болады. Әр станцияға да кіріп шығасыздар. Бірақ, мысалы үшін, бір станцияның ішінде бірнеше билеттер болады. Соның сізге ішінде біреуі ғана түсуі мүмкін. Мысалы үшін, акушериядан патронаж бар, да, баланы босандыру бар, одан кейін жаңағы қарап тексеру деген әдістер бар да, сонда билеттер бар. Сонда ситуациялық есептер түсуі мүмкін да, солардың ішінде біреуі түсуі мүмкін. Ал жалпы негізінен 6 станцияға да кіріп шығасыздар. Және де, құрметті дәрігер жолдастар, мен кіммін деген сұраққа жауап бере өтейін. Мен дәрігер Данияр Асқарұлымын. Жалпы өзім Асфендияровты бітіргем. Сириус медициналық мектебінің директорымын. Жалпы 6 жылдан бері осылай студенттерге сабақ беріп жүрмін. Ең алғашқы студенттерім қазір 5 курстың студенттері. Жалпы енді бұрын 5 жыл бұрын студенттерімді дайындадық. Енді қайтадан сол ең алғашқы шәкірттерімді енді госқа дайындайын деп жатырмын ғой, жалпы келгенде. Ал медициналық тәжірибем Турцияда 2021 жылы өтіп қайттым, оқып қайттым. Так, менің GPA балым, мен өзім сіздер секілді 5 курста гос экзамен тапсырған кезде 97 балл жинағанмын жалпы қосындысы. И GPA балл бойынша итоговый аттестацияда 4-тен 4 жинағам. 4-тен 4 жинап максимумдық нәтиже көрсеткем, солай бір рекорд қойғаным бар. Және GPA бойынша сабақтарды қосқан кезде 5 жылдығым 3-66 болған. Және құрметті дәрігер жолдастар, мені әлеуметтік желілерді бақылап отырамын дейтін болсаңыздар, сол жақта қызықты медициналық контенттер болады. Тиктогымызға және де менің Инстаграм нелеріме, әлеуметтік желілеріме жазылсаңыздар болады. Және де описанияға Телеграмға сілтеме қалдырып кеттім, достар. Мен сол жаққа бүкіл 5 курстарды жинап жатырмын. Ол жақта
пайдалы ақпараттармен бөлісіп отырамын, және де сол жақта тегін дайындала аласыздар жалпы госқа. Сол жақта еще бұрын гос экзаменде келген базаларды тоже сол жаққа салып отырамын. Жақсы. Және де құрметті дәрігер жолдастар, бүгін біз гос экзаменде келген, және де сіздерге де 100% келетін, құрметті дәрігер жолдастар, осы жерде айтайын, мынау сөзбе-сөз болып келмеуі мүмкін, бірақ жауабы осылай. Мысалы үшін мынаның жауабы айта салайын сіздерге: темір жеткіліксіздік анемия. Темір жеткіліксіздік анемия сіздерде ЖБ болады ғой гос экзаменде. Сол себептен де бұл ситуациялық есепті талқылау сіздерге өте маңызды. Көбісі ойлайды, темір жеткіліксіздік анемия өте оңай, андай мысалы үшін сидрепениялық синдромдар болады, мынау деген сияқты болуы мүмкін да. Бірақ құрметті дәрігер жолдастар, бүгінгі мен сіздерге айтатын нәрсем, көбістеріңіз білмейтін ақпараттар болуы мүмкін. Сол себептен де мен дәрігер болғаннан кейін, пациенттерді қабылдап жүргеннен кейін, сол шынайы өмірмен байланыстыруға тырысамын сіздерді. Және де өзім ГОСТ экзамен тапсырып, және оны максимум балмен тапсырып болғаннан кейін, тапсырып көргеннен кейін, сіздерге қалай болатынын, қалай түсіндіру керектігін барлығын осы бүгінгі разборда айтып беретін боламын. Сол себептен де видеоның соңына дейін көріңіз. Және де осы видеоның соңына дейін көрген студенттерге жалпы видео барысында 3 түрлі кілт сөз айтып отырамын. 3 кілт сөзді бірінен соң бірін қателеспей біздің менеджерімізге жазатын болсаңыздар, сіздерге осы біздің талдап жатқан ситуациялық есептерімізді жіберетін боламыз. Так, кеттік ситуациялық есеп. Так, сіз клиниканың жергілікті дәрігері болып табыласыз. Жақсы. 32 жастағы әйел сізге ауыр әлсіздік. Так, мен ручкамды алып алайын. Так, ауыр әлсіздік, бас айналу туралы шағымдармен келді. Жақсы. Ең бірінші назар аударатын нәрсеміз ол жасы, және паспорттың данныйлары ғой, 32 жастағы әйел. Яғни, мынау фертильный возраст дейміз, яғни жалпы босана алатын, тууға қабілетті әйел екен. Әйел. Ауыр әлсіздікпен және бас айналуға жақсы. Соңғы 2 айда емделді дейді, 5 ай бұрын босанған. Демек, 5 ай бұрын босанған болса, оның алдында жүкті болған деген сөз. Енді уже бізге не келеді? Бірінші ойға жүктілердің ауруы еске түседі. Қарасаңыздар, темір жеткіліксіздік анемияға мен жауабын айтып қойғанмен, бірде-бір былайша айтқанда классикалық симптомдарды бермеген. Мысалы, тырнақтың сынғыштығы, шаштың сынғыштығы деген секілді нәрселерді бермеген бұл жерде. Көрдіңіз бе? Сонысымен де бұл нәрсе қиындау сәл. Өйткені басқа анемияның түрлеріне, басқа ситуациялық есептердің жауаптарына ұқсас болып кетеді есеп кейде. Так, енді тапсырмамыз. Зерттеулерді интерпретациялау керек және диагноз қойып беру керек. 10 минут уақыт береді екен, кеттік давай. Біз уже босанған әйел, жалпы жүкті болған әйелдердің патологиялары туралы еске алып жатырмыз. Так, кеттік. Былайырақ қойып қояйын ручкамды. Так. Айтады, жалпы қан анализін беріп қойған екен. Жалпы қан анализінде бізде гемоглобиніміз 77 грамм литр екен. Жалпы білесіздер, бізде кәдімгі классификациямыз бар. Бізде протоколдан алынған суретіміз. Анемияның 3 дәрежесін ажыратамыз: жеңіл, орташа, ауыр дәрежесі. Сол жерде бізде гемоглобиннің саны бойынша қараңыздар, 77 болып тұр. Демек, бізде ол орташа дәрежелі анемияны дегенді білдіреді. Біз уже мына жерде гемоглобиннің деңгейін көру арқылы біз оның орташа деңгейдегі анемиямен ауыратындығын уже біліп қойдық та. Жақсы, ары қарай дайындайық. WBC дейді. WBC деген бұл бізде лейкоциттеріміз. Қарашы, бокста айтқан кезде WB, WC, деп шақырады, қызыл бұрыштан шығатын деген сияқты. Мынаны да соның аты соған ұқсайды да. Себебі бұл лейкоцит күресетін жасушада, сол себептен солай. Қараңыздар, 4 көбейтілген 10-9 дәрежесі бұл нормада тұр. Так, мынау норма емес, мынау нормада тұр. Мынаны өшіре салайын, норма деп ойлап қалмаңыздар. Бұны айтып тастадық та жаңа. Төмен екендігін. Және гематокриттік көрсеткіш. Гематокриттік көрсеткіш бұл жерде 22% дейді. Гематокриттік көрсеткіш негізінен 36-47% болу керек. Әйелдерде именно. Әйелдерде сондай процент болу керек. Так, мына жерде тұрған болу керек. Міне. Гематокриттік көрсеткіш 36-47% болу керек әйелдерде. Енді қарасаңыздар, біз жерде 22% болып тұр. Ол не деген сөз? Демек, бізде гематокриттік көрсеткішіміз төмендеп кеткен деген сөз. Достар, құрметті достар, осы жерде мән беріңіздер. Гематокриттік көрсеткішке көбісі мән бере бермейді негізінен. Гематокриттік көрсеткіштің төмендеп кетуі ол анемияның белгісін білдіреді.
және де немесе пациент көп су ішіп жүр дегенді білдіреді. Осы екеуінің біреуі. Ал керісінше гематокриттік көрсеткіш жоғарылап кететін болса, ол дегидратацияны білдіреді. Яғни пациент су ішпей жүр дегенді білдіреді. Сіздерге лайфхак: су ішіп жүрсің ба, дұрыс су ішпей жүрсің ба, соны тексеру үшін анемиясың ба, анемия емессің ба, осы гематокриттік көрсеткішке қарауға болады. Одан кейін RBC, ол бізде жаңа неміз, эритроциттеріміз негізінен қалыпты жағдайда, қайда кетіп қалды, міне қалыпты жағдайда әйелдерде 3/9, 4/7 болу керек. Егер жоғарылайтын болса, ол бізде дегидратация, гипоксия деген нәрсені білдіреді екен. Бізде бұл жерде төмендеп тұр, ол бізде анемияның белгісі. Жақсы. Енді қараңыздар, лимфоцитіміз 39% нормада тұр, норма емес. Енді қараңыздар, MCV, MID, MCH, MCHC бұл көп студенттер біле бермейтін көрсеткіштер. Бірақ дәрігер үшін өте маңызды, қай кезде анемияны анықтау мақсатында. MCV, мысалы үшін, ол орташа эритроциттік көлем, яғни эритроциттің көлемін сипаттайды. Оны фемтолитрмен белгілейді. Қара, FL деп тұр, фемтолитр 63/1 деп берген екен. Нормасы 80 мен 100-дің арасында. Бұны жаттайсыздар. Сіздерге ол жерде нормасы берілмейді госэкзаменде. Бұны жаттау керек. Яғни біздікі төмен болғандықтан нормадан, ол бізде микроцит деген қорытындыға келдік біз. Жақсы. Егер де нормадан жоғары болса, біз макроцит деп айтатын едік. Нормада болса, нормоцит деп жауап беретін едік. Осы жерде микроцит деп талдауымыз өте маңызды. Жақсы, қорытынды айтуымыз керек қой біз талдаған кезде. MID бұл бізде орташа аралық жасушалар, моноциттер, эозинофилдер, базофилдер, жалпы бізде 6% деп көрсеткен екен. Нормасы 2 мен 10-ның арасы жалпы қалыпты. MCH бұл эритроциттің ішінде гемоглобиннің мөлшерін айтамыз. Бұл жерде 16/7 пикограмм деп көрсеткен екен. ПГ, не пикограмм. Нормасы 27/32, яғни төмен дегенді білдіреді. Бұдан шығатын қорытынды ол бізде гипохромия деп айтамыз. Қазір түсіндірем. MCHC бұл тоже эритроциттің гемоглобиннің концентрациясы ішінде. Мына екеуі ұқсайды, бірақ мына концентрациясы. Нормасы 320 мен 360 бізде нормадан төмен болып тұр екен, достар. Сол қорытындымыз бізде гипохромия деп айттық, міне. Гипохромия. Енді сұрақ туады. Ой, ағай, Данияр ағай, гипохромия, гиперхромия, нормохромия деп біз түстік көрсеткішке қарап айтатын едік қой деген сұрақ туы мүмкін. Иә, достар, біз түстік көрсеткішке қарап гипохромия деген нәрседе айтатын едік. Бірақ мына MCH, MCHC деген нәрсе бұл бір эритроциттің ішіндегі гемоглобиннің концентрациясын көрсетеді. Демек, бізде MCH-та және MCHC-да екеуі де төмен болып тұр. Ол не деген сөз? Демек, эритроциттердің ішінде гемоглобин концентрациясы аз деген сөз. Оны біз микроскоппен қараған кезде ол түссіз болып дұрыс көрінбейді, яғни гипохромиялық жағдайды көрсетеді бізге. Жақсы? Сол себептен біз осының қорытындысы ретінде гипохромия деген нәрсені айтып жатырмыз. Хорошо? Енді ары қарай кеттік, не? PLT дейді, бұл бізде тромбоцитіміз. Тромбоцитіміз, қараңыздар, негізінен әдебиеттер бойынша, кітап бойынша бұл нормадан жоғары. Тромбоцитоз, да? Мына жерде эритроцитопения деп айтасыңдар. Эритроцитопения. Пения. Тромбоцитоз дейміз, да, мысалы үшін, да? Бірақ негізінен шынайы өмірде, клиникада бұл 400-ге дейін норма тромбоцитіміз. Ал әдебиеттерде 320-ға дейін норма деп алады. Хорошо? Так, одан кейін этажымыз 12 миллиметр сағат дейді. Бұл әйелдер үшін норма, я? Тем более алдында жүкті болған. Так, микроскопияда біз анизоцитозды және поикилоцитозды көріп тұр екенбіз. Ол нәрселерді сіздерге түсіндіріп берем. Анизоцитоз бен поикилоцитоздың не екенін. Хорошо? Так, мына жерде жоғарыласа не болады, төмендесе не болады деген нәрселерді көрсеткен кесте. Осы кестені мен сіздерге беремін. Телеграм каналға кірсеңіздер, сол жаққа салып қойдым. Жақсы? Так, кеттік. Анизоцитоз деп отырғанымыз жалпы эритроциттердің көлемінің біркелкі болмауы, біреу кіші, біреу үлкен болса, соны айтамыз, да? Оның себебі темір тапшылықты анемия. Поикилоцитоз деп эритроциттердің пішінінің өзгеріп кетуін айтамыз. Мысалы үшін ол диск тәрізді болады ғой, соның пішіні өзгерсе, оны поикилоцитоз деп атайды екенбіз. Хорошо? Так, осыны барлығын, тағы бізде биохимиялық қан анализдер бар екен, сарысулық темірді көрсетіп қойған екен. Бұл жерде кейде темірді көрсетпейді қояды. Сол себептен де мына жерде темір берген екен, жақсы бұл. Сарысулық темір 6/8 дейді, нормасы тұр, міне. Нормадан төмен деген сөз, да, бұл жерде. Және де сарысуда жалпы темір байланыстырушының қабілеттілігі 98 дейді. Қарасаңыздар, бұл жерде нормадан жоғары болып тұр, нормадан төмен. Анемия кезінде, именно темір жеткіліксіздік анемия кезінде жалпы темір байланыстырушылық қабілет жоғарылайды.
Ол не деген сөз? Жоғарылайды деген нәрсе бір керісінше сияқты да, мысалы үшін темір көбейіп кетті деген сияқты нәрсе емес. Бұл жалпы андай темір менен андай белоктардың байланысуы көбейіп кетті деген сөз организмде. Байланысып көбейіп, жалпы қанда темір азайып кетеді. Түсінікті? Сол себептен де бұл мөлшері жоғарылап тұр. Так, билирубин норма, креатинин норма, мочевина норма, 6 асты нормада тұр. Енді достар, мына жерде өте бір маңызды ақпарат айтайын, 6 мен астыға байланысты. АЛТ деген бұл бауырлық фермент, иә? Асты деген көбінесе бұл жүректік фермент, иә? Жүректегі инфарктті көрсетеді АСТ, инфарктті көрсетеді. Ал АЛТ бізде гепатитті көрсетеді. Так, гепатитті көрсетеді. Мен что-то планшеттің несі отырайын зарядкасы. Гепатитті көрсетеді. Мынау бізде инфарктті көрсетеді және гепатитті көрсетеді тоже. Хорошо? Осындай бір ерекшеліктер бар. Бұны тоже госэкзаменде айтуымыз керек. 6 астыға байланысты. Ол сіздің білім деңгейіңізді көрсетеді. Жары анализді бойынша барлығы нормада тұр, ешқандай өзгерістер жоқ. Құрметті дәрігер жолдастар, алдарыңызда сіздерде анемияның жалпы несі көрсетілген. Классификациясы көрсетілген. Аузыма сөз түспей қалды ғой. Классификация көрсетілген. Оны видеоны стопқа қойып, өздеріңіз жазып алсаңыздар болады. Жалпы одан да бөлек сіздерге маңызды анемияның классификациясын көрсетейін. Нормаластық және мегалобластық деп бөлінеді. Одан бөлек гипохромды, нормохромды, гиперхромды болып бөлінеді. Бағанағы біз талдауды ұмытып кетіппіз ғой. Мына жерде түстік көрсеткіш 0,6 болып тұр. Ол не деген сөз? Түстік көрсеткіш төмен дегенді білдіреді, яғни гипохромды. Жалпы осы анализдердің қорытындысы бойынша бізде қандай не шықты? Қорытынды шықты. Бізде гипохромды, иә, гипохромды, микроцитарлы, орташа дәрежедегі темір тапшылықты анемия деген диагноз шықты бізде. Осы сіздердің толық диагноздарыңыз болады. Гипохромды, микроцитарлы, орташа дәрежедегі темір тапшылықты анемия, поикилоцитоз, үтір анизоцитоз деп қойып бересіздер диагнозын. Хорошо? Міне, диагнозды осылай қойып бересіздер. Так, мынау бізде жаңағы анемияның классификациялары, микроциттік, макроциттік астында қандай анемия жатқызатыны көрсетіп тұр. Егер де жаңағыдай MCV, міне, мына жердегі MCV-міздің мөлшері жоғарылап кететін болса, ол не деген сөз? Демек, ол макроциттарлы анемия, демек, оның ішінде В9 тапшылықты немесе В12 тапшылықты анемияға күдік болуы мүмкін деген сөз. Соны білдіреді. Жалпы осымен біздің ситуациялық есебімізді талқылап өттік. Енді мен тағы госэкзамен туралы бір-екі сөз айтқым келіп отыр. Шынымен қорқынышты ма? Иә. Жалпы негізінен 5-ші курстағы госэкзамен шынымен қорқынышты ма десе, иә деп жауап беретін едім. Себебі бұл сіздердің диплом алып немесе диплом алмауларыңызды көрсететін экзамен. Соны дәлелдейтін. Егер резидентура оқимын дейтін болсаңыз, егер дәрігер боламын дейтін болсаңыз, онда ол маңызды нәрсе сіз үшін. Себебі госэкзамендегі балыңыз және 7-ші курстағы балыңыз екеуі қосылады да 5 пен 7 да, қосылып ертең резидентура тапсырған кезде ол 33% құрайды. Сіздің GPA балыңыз 33% құрайды, және де сіздің экзаменіңіз резидентураға тапсырған 33% құрайды. Сөйтіп, үшеуі барлық қосылып, сізді 100% беріп, резидентураға деген түсетін түспейтініңізді анықтап береді. Резидентураға грантқа түсу өте маңызды, достар, себебі ол жердегі бір жылдық ақшасы 3 миллион теңге тұрады. Сіз мысалы үшін 3 миллион теңгемен 3 жыл оқуыңыз мүмкін, демек сіз 9 миллион теңге жұмсайсыз. Почти бір машинаның новый салондағы Чанганның бағасы, өйтудің қажеті жоқ. Сол себептен қазірден 5-ші курстағы госэкзаменнен жақсы алу керек та, чтобы резидентура грантқа түсіп кету үшін. Хорошо? Және де университеттен отчислениеге шығып кетпеу үшін, әрине. Себебі госэкзаменнен өтпесеңіз диплом ала алмай қаласыздар. Енді бізде, құрметті дәрігер жолдастар, госиммунитет дейтін жобамыз бар. 5-ші курстарда мемлекеттік емтиханға, яғни госэкзаменге дайындайтын Қазақстандағы номері 1-ші курс госиммунитет деп аталады. Иммунитет деген госқа қарсы біздің иммунитетіміз ғой жалпы. Оның пакетте бізде 1-ші этапқа дайындық бар. 1-ші этап бізде сіздерде тест қой, жалпы, иә. Мемлекеттік емтихандардың базалары бойынша тиімді дайындық жүргіземіз. Именно сіздерге енді ешкім білмейді сізге қандай тест келетіндігін. Ол бір күн бұрын шығады негізінен, иә. Шыққан күннің өзінде бір күн бұрын шығады госэкзаменнен. Немесе еще ол 3000 тестті сен бір күнде никак жаттап үлгермейсің. Алдын ала жаттамасаң, мысалы үшін бұрынғы базаларды сен үлгермейсің никак бір күннің ішінде, шыққан күннің өзінде да. Просто сен бұрын жаттаған болсаң, сол жерде қайталап еске түсіріп аласың. Сол ғана маңызды да.
Ал екінші етапқа дайындық, бұл бізде кәдімгі сол ситуациялық есептерге дайындық, разбор болады. Сол бұрын госэкзаменде келген және де сіздерге келетін, иә, бұйырса, сол ситуациялық есептерге разбор жасаймыз. Артық ақпаратсыз мен бағана қалай жасадым, и солай жасап беремін. И все. Сұрақта не сұрап тұр, соны түсіндіріп беремін. Иә? Четко и ясно. Хорошо? Және үшінші пакетімізде бізде ең қажетті әдебиеттер бар. Яғни сіз қандай протоколдар оқуыңыз керек та, қандай кітап оқуыңыз керек, соның барлығын мен сіздерге беремін. Жақсы? Сонымен қамтамасыз етемін. И все. Так, және кері байланыс беремін. Кері байланыс апта сайын болады, тікелей эфирде немесе өзіміздің WhatsApp чатымызда болады. Лекцияларға 6 ай доступ беріледі. Егер де госэкзаменнен кейін ары қарай жазда тоже қайталаймын, 6-шы курсқа интернатураға дайындаламын дейтін болсаңыз, пожалуйста, соны оқысаңыз болады. Жалпы бағасы осылай 50 мың теңге бағаны құрайды. Енді құрметті дәрігер жолдастар, біз алғашқы 50 студентке 30 мың теңгеге береміз, және де алғашқы 10 студентке 15 мың теңгеге береміз, құрметті дәрігер жолдастар. Мына жерде уже 2 студент осы видео шықпай тұрып алып қойды. Демек, мына жерде 8 орын қалды деген сөз. Жалпы мен осылай студенттерді қанамай более доступны баға беруге тырысамын всегда. Және алғашқы студенттерге әрине жеңілдік жасаймын, чтобы бізге сенім артып, алғашқылардың бірі болғандығы үшін. Жақсы, бұл өтірік емес. Алғашқы 8 студентке ғана 15 мың теңге. Әйтпесе, мына нәрсенің барлығы 15 мың теңге тұрады деген күлкілі әңгіме да, өте арзан ақша. Жақсы. Сіздер мен жеңілдік беріп жатыр екен қатты деп, сапасы курс деп ойлап қалмаңыздар. Менің сондай бір сіздерге деген жеңілдігімді ондай бір әлсіздік, сапасыздық деп қабылдамаңыздар. Хорошо? Біз мына өзім айтқандай бағаны көтеріп отырамыз. Неғұрлым госэкзамен уақыт жақындайды, біз соғұрлым бағаны көтере береміз, құрметті дәрігер жолдастар. Егер де 15 мың теңге ақшаңыз болмайтын болса, 2 мың теңге бронь жасап, стипендия немесе айлығыңыз түскен кезде берсеңіз болады. Бірақ 15 мың теңге негізінен өте қатты ауыр ақша емес, өйтіп бөліп төлейтіндей. Бірақ жеңілдікті сақтап қаламын, осы 8 студенттің бірі боламын дейтін болсаңыз, пожалуйста, 2 мың теңге бұрын тастап тастасаңыз болады. Жақсы? Жалпы біздің курстардың отзывтары жайлы мен инстаграмнан актуальный истористен көре аласыз. Мына нүкте болып тұрған истористарды қарап шықсаңыз болады. Жалпы біз бұл нарықта жүргенімізге 6 жылдан аса уақыт болды, именно менің жүргеніме. Мынау біздің реквизитіміз, осыған Каспи арқылы аударсаңыз болады. Және астында чекті жіберу керек номер тұр. Бұл біздің менеджеріміздің нөмірі. Чекті осы кісіге жібересіз, төлем жасағаннан кейін сізге барлығын түсіндіріп, платформадан ашып береді. Біздің курстарымыз ана Телеграмда, WhatsAppта өтетін халям-балям курстар емес. Біздікі конкретно өзіміздің жеке платформамыз бар. Мен сіздерге қалай түсіндіріп жатырмын осылай, солай түсіндірілетін нәрсеміз. Және де мен сіздерге сөздің соңында өте бір маңызды нәрсе айтқым келіп отыр, құрметті дәрігер жолдастар. Так, мен бағана не айттым ба? Бірінші кілт сөзіміз аманат дедік, екінші кілт сөзіміз ол бізде пациент. Хорошо? Үшінші кілт сөзімізді қазір мынау нәрсе біткеннен кейін мен сіздерге айтатын боламын. Бірақ құрметті дәрігер жолдастар, мына слайдқа келген болсаңыз, онда сіз красавчиксіз. Өте бір маңызды құнды ақпарат естігіңіз келіп отыр. Бір рет бір больницаға барған кезімде, сол жақта профессор жалпы студенттерге солай ұрысқан. Сендер как будто 10 жыл бойы түрмеге түскен адам секілдісіңдер дейді. Бұлай айтады да, сендер 10 жыл бойы медицина оқуға түстіңдер. Сендер карьераны құрбан еттіңдер, отбасы болуды құрбан еттіңдер, үй, машина алуды, жалпы бостандықты, уақыттарыңды құрбан етіп, медицинада оқып жатсыңдар дейді. Сендердің басқа достарың, мысалы үшін мұғалім, заңгерге түскен 4 жыл оқыды да, оқуын бітіп, арғай отбасын құрды, жұмысын істеді, бизнеске айналысты, әйтеуір солай кетіп қалды. Ал сен ол уақытта әлі студент болып жүрсің, деді профессор бізге. Сөйтті да, бірақ 10 жылдан кейін сен я үйің жоқ, я карьераң жоқ, я отбасың жоқ, үйленбегенсің, я жаңағы жұмысың жоқ, көлігің жоқ, машинаң жоқ, я еще 10 жыл уақытың кетіп қалған, жай ғана медицинадан почти хабары жоқ, өзінің ісін дұрыс білмейтін новичок, кеше ғана университетті бітіріп шыққан дәрігер ғанасың дейді. Ал сен қатарластарың қалай ода 10 жылда қалай пайдаланып тастады дейді. Сонда сенде, мынау да жоқ, дүниеде жоқ. Медициналық білімде жоқ қой дейді. Мынау да жоқ, мынау да жоқ. Солай екі ортада қалып кеттіңдер ғой дейді. Как будто сендер 10 жыл түрмеге түскен адам секілдісіңдер дейді. Әйтеуір курсты бітірсем дейсіңдер. Екінші курс болсам, үшінші курс болсам екен дейсіңдер. Бесінші курс болсам, ойбай интерн болсам екен дейсіңдер. Интерн болсам, ойбай резидент болсам екен дейсіңдер. Резидент болсам, ойбай дәрігер болсам екен деп асығасыңдар да жүресіңдер дейді. Бірақ сол жердегі оқу процесіне сендер мән бермейсіңдер деп бізге ұрсып жатыр ғой. Онда как будто түрмеге түскен адам секілді бітіруге тырысасыңдар дейді. Неге сендер сол жерден кайф алмайсыңдар? Неге сендер сол жерде оқымайсыңдар кайф алып? Дейді.
жұмыс істеп медбрат болып, жаңағыдай санитар болып лағып кетесіңдер дейді. Жалпы осылай, құрметті дәрігер жолдастар, әркім өзіне керекті түйінін алады. Қашанғы жүре бересің деген әңгіме ғой. Сол себептен құрметті дәрігер жолдастар, қашанғы жүре бересіздер. Я сен сылтауды құртасың, болмаса сылтау сені құртады. Я сен өзіңді қамшылайсың, немесе өмір сені қамшылайды деген әңгіме ғой. Бірақ өмірдің қамшысы өте ауырлау болады. Соны ұмытпаңыздар, құрметті дәрігер жолдастар. Сол себептен қазірден оқыңыздар, қазірден дайындалыңыздар. Себебі Қазақстанның медицинасы осы сіздер мен біздер. Қазақстанда медицина өте нашар дейміз да, ал өзіміз келіп оқымаймыз да өзіміз. Хотя бы госэкзамен диплом алайын деп атқан, саған дипломды шешіп беретін, резидентураңның жаңағы тағдырын шешіп беретін госэкзамен осы 5-ші курстағы. Соған да ертерек дайындалмаймыз ғой біздер. Сөйтіп жүре береміз да. Не істерін білмей, әйтеуір бір ай қалған кезде кітаптарды ақтарып атасың да. Жалпы солай, құрметті жолдастар. Сол себептен де, пожалуйста, курс алып дайындаламын десеңіздер, пожалуйста, дайындалыңыздар, немесе біздің телеграм каналға кірсеңіздер болады.